Сәлеметсіздер ме? Бүгін мен сіздермен пайдалы дәрумендердің бірі жидек құлпынай туралы қызықты мәліметтермен бөлісетін боламын. Құлпынай деген атау латынша хош иісті вескадан келеді. Яғни хош иісті немесе хош иісті. Бұл көп жылдық шөп дерлік жерде өсіріледі. Жидектер ақ тәнімен құлпынай қызыл тәтті. Өте дәмді және қоректік заттарға бай дәрілік қасиеттері ежелден бері бізге белгілі. Ең алдымен құлпынай әрине тамаша десерт, бірақ бұл жидек дәрілік және косметикалық мақсаттарға бірдей белсенді. Құлпынайды түрлі торттарды сәндеуге де қолданады. Құлпынай біздің организм үшін пайдалы қазбалардың негізгі көздерінің бірі болып саналады. Сонымен қатар В және В5 химиялық құрамы темірдің, магнидің, калийдің, кальцийдің, мырыштың, марганецтің, фосфордың, кремнийдің, мыстың құрамын сипаттайды. Сонымен қатар фолий қышқылына бай. Құлпынай ас қорыту жүйесіне жақсы әсер етеді, тәбетті жақсартады. 18-ші ғасырда американдық және чили құлпынайының тозаңдауынан кейін балабақша құлпынайы пайда болды. Оның сорттардың саны 2000-ға жетеді.